Өзгеде ақпараттар еліміздің көптеген аймағында эпидемиологиялық ахуал ушығып барады. Өткен тәулікте Шымкентте 111 адам коронавирус жұқтырып, мегаполис қызыл аймаққа енсе, Маңғыстау мен Түркістан, Атырау облыстарында карантин талаптары күшейтілді. Осыған дейін жасыл аймақта болған Шығыс Қазақстан облысы да сары аймақ қатарына қосылды. Ал Петропавлда мектептің 5 оқушысы мен 2 мұғалімнен ковид анықталып, білім ордасы 2 аптаға карантинге жабылды. Шымкентте вирус жұқтырғандар саны кеше 100-ден асып жығылды. Дертке шалдыққандардың 39-ы инфекциялық стационарға жатқызылса, қалғанын дәрігерлер әзірге үй бақылауында ұстап отыр. Әсіресе жансақтау бөліміне науқастардың көптеп жатқызылуы медицина қызметкерлерін алаңдатуда. Қазіргі таңда мамандандырылған инфекциялық стационарларда 1000-нан астам төсек орын болса, соның 1/3 науқастарға толған. Ал егу науқаны басталғалы 39 мыңға тарта азамат коронавирусқа вакцина салдыртты. Реанимация бөлімшесінде өте көп науқастар, да көп науқастар бізде жастар, 40 жастар, 30 жастар, 25 жастар науқастар өте ауыр жағдайда жатыр. Барлықтарыңызды, өмірлеріңізді қауіп-қатерге тікпей, ертерек коронавирусқа қарсы вакцина салып алуға шақырамын. Маңғыстауда да эпидахуал тұрақсыз. Осыған байланысты бас санитарлық дәрігердің жаңа қаулысымен көпшілік шаралар, отбасылық жиындар мен спорттық жарыстар өткізуге тыйым салынды. Сондай-ақ букмекерлік кеңсе, түнгі клуб, бильярд, караоке, банкет залдары мен ойын клубтарының жұмысына рұқсат жоқ. Балалар ойын алаңдарында қайта жабылады. Жаңа талапқа сәйкес мемлекеттік қызметкерлердің 50% келесі аптадан бастап қашықтан жұмыс істеуге көшіріледі. Әзірге жасыл аймақ саналғанмен Түркістан облысында коронавирус пен вирустық пневмония жұқтырғандар саны көбеюде. Осыған байланысты түрлі спорттық іс-шаралар өткізу және бильярд, боулинг, аттракциондар, компьютерлік клубтардың жұмысы тоқтатылды. Қоғамдық тамақтану орындары енді келушілерге түнгі сағат 10-ға дейін ғана қызмет көрсете алады. Сондай-ақ бұған дейін рұқсат берілген жұма және тарауық намазына еске алу мен ауызашарлар өткізуге тыйым салынды. Ал мемлекеттік органдар мен кеңсе қызметкерлерінің жартысы енді қашықтықтан жұмыс істейді. Аймақтағы тілшілердің көмегімен Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.